Баршаңызға сәлем, сіздермен Ақбала. Бүгін түріктер асханасынан маклюбе тағамын дайындайтын боламыз. Алдағы видеоларымды жіберіп алмас үшін каналыма тіркеліп қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыз. Құрамына кіретін ингредиенттерді осылай алдымен дайындап аламыз. Етті жұқалап тураған дұрыс, және де сәбіз, картоп, пиязды да турап дайындап қоямыз. Қызып тұрған майға турап дайындап қойған етімізді салып, дәміне қарай тұз қосып, қуыратын боламыз. Осылай араластырып отырып қуырамыз, себебі ет бір-біріне жабысып қалуы мүмкін. Жақсылап араластырып болғаннан кейін бетін жауып қоямыз. Ешқандай су құюдың қажеті жоқ. Ет өзінің суында піседі. Суы тартылғаннан кейін етімізді салып аламыз. Одан кейін майды молырақ құйып, қыздырып, сол майда сәбіздерді қуыратын боламыз. Сәбіздің бір жағы піскеннен кейін екінші жағына аударып, қызартып қуыратын боламыз. Одан кейін картоптарымызды қуырып аламыз, және де бірден барлығын салуға болмайды, бөліп, оларды да екі жағын қызартып қуырамыз. Ендігі кезекте қызып тұрған майда жақсылап жуылып тазартылған күрішімізді қуырып аламыз. Енді барлығын бір ыдысқа жинайтын боламыз. Ол үшін ең алдымен осындай терең кастрөлді қыздырып алып, одан кейін түбіне кішкене май шашып, пиязды орналастырып шығамыз. Пияздан кейін қуырып алған етімізді жайып орналастырып шығамыз. Одан кейін сәбізді осылай қойып шығамыз, және сәбізден кейін қаласаңыз, мен сияқты жүгері қоссаңыз болады. Бірақ бұл міндетті емес, және одан кейін картопты орналастырып шығамыз. Картоптан кейін кішкене тұз сеуіп жіберуге болады, және ең соңынан алдын ала дайындаған күрішімізді салып, үстін басып жайып шығамыз. Одан кейін дәміне қарай тұз бұрыш қосамыз, және де қайнап тұрған ыстық су құямыз. Суымыз күріштен 1-2 сантиметрге жоғары тұру керек. Одан кейін орташа отта 40-50 минут пісіріп аламыз. Ендігі кезекте маклюбенің салатын дайындайтын боламыз. Ол үшін қияр мен қызанақты осылай кішкене 4-5 етіп турап, дәміне қарай тұзын және де зәйтүн майын қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Піскеннен кейін осындай табақшаға қазанымызды аударамыз да, жан-жағын қасықпен ұрғылаймыз. Сол кезде ішіндегісі жақсы түседі. Одан кейін жан-жағына салатын салып шығамыз. Ең соңынан қасына айран құямыз. Немесе қалауыңыз бойынша осылай кесемен бөлек ұсынсаңыз болады. Өте дәмді болып шығады. Баршаңызға жасап көруге кеңес беремін. Ас болсын.